Құс қанаты ғұмырым белгілі Чернобыль ардагері ақын Нұрлан Әбдіқалықовтың жаңа кітабы шықты. Сонымен қатар ардагерлердің әнұраны іспетті болған Чернобыль маршы атты өлеңіне ән жазылып, жаңа туындының тұсауы кесілді. Іле ауданы Ынтымақ ауылындағы нөмірі 46-шы орта мектепте өткен рухани кешке тілшіміз де қатысып қайтты. Нұрлан Әбдіқалып Нарынқұл өңірінің тумасы 1986 жылы Чернобыль апатын залалсыздандыруға қатысқан. Елге оралғаннан кейін әртүрлі салада қызмет етті. Сол бір сүркөйлі жылдарды еске алса, тек санадағы тілсіз жаумен қат-қабат ішкі үреймен күресу оңай болмағанын айтады. Одан гөрі бетпе-бет келген дұшпанмен белдессең не арман деп шерленеді ақын. Осылайша көзбен көргенін ақ қағазға жыр етіп жазудан еш танбапты. Бүгінгі кеште әуелі құс қанаты ғұмырым атты жыр жинағының тұсауы кесілді. Әрі қарулас серіктеріне арнаған Чернобыль ардагерлері маршы атты өлеңі әнге айналып әуеледі. Әуенін жазған белгілі актер һәм сазгер әнші Қайрат Құдайбергені. Ол жерде халықты көрдім, есіз қалған бүкіл дүниені көрдім. Сол қазір біздің жыл санап, ай санап, күн санап кетіп жатқан жаңағы сол жердегі алған радиацияның кесірі. 35 жылдықта жазылған өлең болатын бұл. Бүкіл Чернобыльстерге Қазақстан бойынша тарқап кетті қазір, бәріне ұнап жатыр. Енді сол жігіттердің рухы, жаңағы рухын көтереді деген ойдамын мен. Ынтымақ ауылы нөмірі 46-шы орта мектепте өткен бұл рухани кешке бір топ зиялы қауым өкілдері мен Чернобыль ардагерлері сондай-ақ шәкірттер қатысты. Оқушылар ақын өлеңдерін жатқа оқыды, ал оның қарулас достары тұсауы жаңа кесілген Чернобыль ардагерлері маршы енді біздің әнұранымызға айналады деп отыр. Чернобыль апатының ардагерлеріне арналған ән бұл бұдан кейін олар үшін гимн ретінде айтылады. Әрине, бүгінгі өмірден өтіп кетіп, бүгінгі жете алмағандарға тағзым етумен. Яғни, біз өлгенді ауызға ала жүріп, оларға құрметімізді көрсете жүріп, болашаққа деген өзіміздің үлкен бір құрметімізді көрсетеміз. Мектеп білім мен тәрбиенің ошағы. Елбасынан өткен тағылымды тарихты танытып, ардагер ақындардың өр рухты жырларымен сусындату жас буынды ел жанды етіп баулуда. Маңызы зор дейді шара ұйымдастырушылары. Өздеріңізге белгілі өткендегі қаңтар оқиғасында көбінесе жастар болып кеткені белгілі. Сондықтан мектеп табалдырынан бастап, мынау біздің ұл адамдарымызды таныстыра білу, үздік жолдарын көрсету және осы өлең шығармалар біздің бабаларымыздың арта алған дәстүрлері арқылы жастарды тәрбиелей отырып, осы ержандылыққа, имандылыққа тәрбиелеуді мен өзіме баста мақсат тұтып, осындай шараларда ұжыммен келісіп отырып өткізіп жатқан жайымыз бар. Айта кетерлігі, кезінде Чернобыль апатын залалсыздандыруға қатысқан қазақстандық сарбаздардың саны 30 мыңнан асады. Десе де бүгінде солардың тек 4,5 мыңға жуығы ғана арамызда аман жүр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.